Неке қамырымызды алдық. Біз қазір кальцо жасаймыз. Бізге кез келген қамыр жарайды. Магазиннен слоеный тесто алсаңыз да болады. Біздің рецептіміздегі песочный тестомен жасасаңыздар да болады. Біз қазір песочный тестомызбен жасаймыз. Кальциомызды жабыспас үшін пергаментпен орап алдық. Және сыртын осылай қамырымызды жайдық, кесіп алып, кальциомызды айналдырып, жұмыртқаны жағамыз, және де күнжіт сеуіп, духовкада 10-15 минутқа 180 градуста пісіріп аламыз. Біздің келесі салатымыз фантазия салаты. Ол үшін бізге осындай микс зелень керек болады, мини моцарелла шарики керек болады, осындай ет керек болады, черри керек болады. Оформлениеге егер бар болса, осындай жеміс-жидек қосып жіберсек, әдемі болып тұрады. Осындай кальциомызды пісіріп аламыз. Духовкада мен газ дайындап қойдым. Етті осылай сковородкада пісіріп аламын. Неке етімізді осылай пісіріп алдық. Қазір оформлениесін жасап көрсетемін. Мариновкасын еттің чеснок, май, соевый соуспен маринадтап қойдым. Неке менде еттің ең жұмсақ жері болғандықтан мен аз ғана қордым. Егер де сіздерде кез келген ет болса, кішкене қайнатып, соя құйып пісіріп алсаңыздар болады. Не осылай кальциомызды пісіріп алдық духовкаге. Ішіне зеленімізді салдық. Қазір үстіне осындай еттерімізді әдемілеп қойып шығамыз. Алдағы уақытта бәріміздің үйімізде құдалық, той, сезон келатыр. Осылай дастарханға қойсаңыздар өте әдемі болады. Негізі бұл салатымызды кез келген өзіңізде бар нәрсемен осылай әдемілеп қойсаңыздар болады. Мен салатқа жүретін осындай вяленый помидор салуды жөн көрдім. Етпен бірге әдемі, жегенге де дәмді. Осылай неке өте әдемі салатымыз дайын болды. Осылай дастарханымызға қонақтарымызға таңғалдырып қойсаңыздар болады.